Ілияс Жансүгіров құлагер поэмасының жалғасы. Ақан, Бурабай бір таза жер пері жүрген, онда жоқ жын мен сайтан өріп жүрген, ағашқа атын байлап көлеңкелеп, ақан ғой анда-санда келіп жүрген. Ақандай осы тауда сері жүрген, су ішіп тауда шие теріп жүрген, қайыңдай мінсіз таудай таза жігіт, көң қоңыр былапыттан жеріп жүрген. Жасынан иеленген баласындай, талпынып көкшетауға анасындай, көліне бетін жуып ат суарған, арқаның бір сиқырлы айнасындай. Сұршатал сұлу қолдың саласындай, қып-қызыл қайың қыздың баласындай, жамылған жанат ішік мөлдір сұлу, көзінің көкше көлі шарасындай. Кісі емес ақан төрде билік айтқан, ұры емес ауыл торып ел шулатқан, молда емес мешіт салып зекет алып, нәжісін дүниенің бойға жаққан. Ол емес және өзінің малын баққан, жалшы емес және байдың отын жаққан, кісіні ит етінен жек көретін, дау қуып арыз айтып биге шаққан. Төренің тұсындағы қасын ерген, өзін ел құрмет қылған көрген жерден, жерлерді тоқты сойған топыр қылып, сал сүрей саңлақ мініп сұлу сүйген. Жүйрік ат, сонар саят қыз қырқынмен, өмірді өткізген жан өз ырқымен, өмірдің ащы емес тұщысында, қызықтап жігіт ойын қыз күлкімен. Саңлақ ет шыққан мыңнан озған жүзден, көп сұлу көзін сүзген күнді өткізген, қызықтың айдынына құлаш ұрып, армансыз қаздай қалқып қудай жүзген. Солардың келе-келе жаны безген, өмірде әлсіздігін әбден сезген, сезгір жан нәзік көңілін азап алып, жабырқап жапан түзді жалғыз кезген. Кісі емес көп қатынды үйірлеген, болған жоқ бір пендеге тию деген, текті құс тазалықты қолына ұстап, арман-ақ сұлулықты сүю деген. Адамнан айналадан күйір кеден, бой тартып ел ішінен жиыр кеген, безінген бір жолата тағы болып, аулақтап әсем тауда жүру менен. Сұлулық жерден өніп көктем жауған, тапқан ол тыныштықты таза таудан, шомылып мөлдір көлге орман ұйықтап, жақсы жер жұмбақ жанын аялаған. Қарағай, қайың талдар, қалың орман, тау мен тас жеке жанға болған қорған, қиқулап өлең айтып күйлер тартып, сер үшін құс көбелек қылған думан. Таза тас сияқтанған күміс кесек, жапырақ секілденген таза төсек, жүрегін жуықтаса жаралаған, кір өмір тікен тұрмыс улы өсек. Ақанды сол күндегі сопы десек, әсемтау оған құбыла Меккеге сеп, ән азан әдемі сөз намаз болып, кітап боп көңілін ашқан гүл бәйшешек. Бұл өзі ауылында аз оқыған, алғыр ой ақын әнші көп тоқыған, ел дулап өлім тілеп жалман қаққан, бұл емес бөлек еді көп сопыдан. Көрмеген ілімдарды көп тоқтыдан, не тапсын білгенімен көп соқырдан, тәңірісі табынатын табиғат боп, мешіт қып мекен алған көк шоқыдан. Жасынан туып өсіп мекен қылған, жерінен патша қуған қал отырған, елінің суғалдырған суырдай боп, жойқын жұт сұрапылда малын қырған. Армандел ақ патшаға арыз қылған, арыздан борыш басып қарыз қуған, жер мұның елдің шерін өлең қылып, ақан да жанның бірі жаны ауырған. Және де жақынынан жарды сүйген, сол үшін ауыл аймақ безген үйден, алам деп ақмарқаны аласырып, ала алмай ақырында жаны күйген. Сол үшін тау пәлені басын иген, тартқан ол тауқыметті болыс биден, соқпадым онысына осы арада, барма деп жолдастарын жазып жүрген. Күйдіріп осындайлар жанын жеген, кеңесіп келісе алмай қалың елмен, тілімен жырды жаттап жерді жоқтап,
ол өзін жазалаған алды менен. Сұрама оның бәрін бүгін менен, тіршілік болса тағы айтып берем. Ақанның ең аяулы әңгімесі, тек бүгін тарқасалық құлагермен. Арқада ақанды айтқан әңгіме көп, қылады оны әулие әлдене деп. Әулие болмаса да безеген жан, неліктен тарихшылар табар себеп. Мен өзім Серақанды көргенім жоқ, сөздерін әнін жаттап тергенім жоқ. Ақанның өзін көрген сөзін терген, адамдар айтпас мұны өтірік деп. Серінің сүйген жары Ақмарқасы, көліндей Көкшетаудың жан қалқасы. Сол мекен елден айдап ән салдырған, жүрегін күнде шауып қыз балтасы. Асыққан азап болып қыз қайқасы, мен өртеді ме қыз қалқасы. Жұрттан ба жарынан ба жанын қинап, серіні сыйғызбаған ел ортасы. Әйтеуір құлагерді мініп баптап, жалғыз жан жапан түзге кеткен ақтап. Ақ көңіл Асқаржанын алып қашқан, арамнан айналадан кірден сақтап. Сондықтан ән шырқаған жырды мақтап, асылым Ақмарқам деп атын жаттап. Сендерге сүйгеніммен келмедім деп, орманға құсқа тасқа қызды мақтап. Жете алмай арманына болып қапы, күңірентіп әні менен кең аймақты. Түлкішін тасқа түскен қыран құстай, болған соң кетті мекен жаны запы. Жатталып Ақмарқаның аузындаты, телміріп тастау тұрып жазған хаты. Жарыда жолдасы да тек біреу-ақ, онысы астындағы жалғыз аты. Меншіктеп таза бұлақ таудың тасын, мекендеп жүрген дейді көлдің қасын. Айтады осылайша айтушылар, кім білсін әлде өтірік әлде расын. Тамсантқан әні менен кәрі жасын, демейміз елге ақанды сөз қылмасын. Әңгіме ақан емес құлагер ғой, осынан бастамақ шек сөздің басын. Ендеше көлденең сөз былай қалсын, қызықсыз қысыр сөзге кім айналсын. Көңілін көркем таудың жайлауына, шығарып сері салтан кете барсын. Асық боп ақан жоқтап Ақмарқасын, деп біраз жалын шығып шер тарқасын. Жаңғыртып Сырымбеттің күллі алабын, серіңіз серпіп көкке ән шырқасын. Бұлбұлдап көмейлерін бүлкілдетсін, көделер ақ үкісін үлпілдетсін. Суырып көк жібектің сыртпағын, құлагер көк шалғынды күртілдетсін. Суықта паналасын ну тоғайға, ыстықта көлеңкелеп сая жайға. Жауында үңгір тасқа ықтап ұйықтап, шомылып жүре берсін бурабайға. Батағып батқан күнге туған айға, бейшара жүре берсін бурабайда. Серіні пері деген қалың қауым, не қылсын бір мақсымды қудалай ма. Ас басталды әңгіменің былай басы, болдоған 70-80 жыл шамасы. Арқада ерейменді мекен еткен, керейде Сағынайдың болып тасы. Қаудырап аппақ қудай сақал шашы, қалтырап жынданғандай қолы басы. Сағынай саптаяққа сие бөлді, тоқпақтай 94-ке жетіп жасы. Білмеймін кім екенін Сағынайдың, кім білсін қай жыл өтті өлді қай күн. Малы мол малайы көп, қатыны көп, әйтеуір болуы анық бірі байдың. Жоқ болмас бірі ғана құры байдың, өзінен болса керек руы айдын. Осастың біз айтпай-ақ өз айтады, болғанын әлде қандай сұмыр айдың. Іріңдеп сығырайып екі көзі, болыпты керейдің бір бұлды сөзі. Алдынан дау аузынан сөз кетпепті, айтқанда керейлерше дәудің өзі. Оларша жердің белі таудың құзы, атылы арыстандай кер ауызды. Біздерше хат білмейтін бір қатты шал, жуани түйек бермес жалма өзі. Қар кетті, көк жетілді ағаш мүлги, жетіпті Сағынайдың жылы жылжи. Қар жұқа, қысы жақсы жер соны боп, сол жылы арқы елінде болып еткі.
Қатарлап қаладайын үйлер дылғи, көше боп көк майсаға тігілген үй, айтылған қыстай сауын ұлы дүбір, хат алған неше дуан болыс пен би. Әр елдер тұрғы алыс жақын, жаратып келіп жатқан дәмелі атын, бас қосқан неше дуан ақтарылдас, жалпақ жұрт түгел естіп жатты даңқын. Әйтеуір әудім жерге шабалатын, бұла астан қалдырған қазақ атын, қалмастан қаладағы биржевойлар, саудагер қалытқан жоқ тағалатын. Керейдің ас болған соң осы шалы, ағылды алуан жүрек қосылғалы, қаптасты құмырсқадай қырға қазақ, ас емес шегірткенің жосылғаны. Қарөткел келіп жатыр қарқаралы, кереку баян семей торғай бәрі, жетісу осында кеп құйып жатыр, арқаға аунап шөкті қара тауы. Әр жақтың қошқарлары, марқалары, әр жерде ауыр қотан алқалады, жиылды сағынайдың сорпасына, асын жеп атын шауып тарқағалы. Әр елдің бұқалары, өгіздері, қызыл көз саба құрсақ семіздері, жерлерден жартай жүріп келгендер бар, келіпті бәленшеде дегізгелі. Дейміз бе осыларды нен іздеді, жын қуды астын етін жегізгелі, арқаға аударылды ас дегенде, лақылдап балқаш арал теңіздері. Жан жақтан ағытылды сабан артып, түсіріп дүрілдеп жүр табақ тартып, кісіге шыпылдады ағордалар, қалың ат ер тұрманы етіп жалт-жалт. Байланған қыз бордақы домалантып, сойылды талай мертік, талай шартық, соларға бір сұғынды сұрпақ байлар, мал сойып, табақ тартып, сорпа қалқып. Арқаның жазы жібек, жері сая, қоңыржас самал соққан күн жылмая, қазақты асқа келген арқа күтті, су беріп бал бұлақтан кілем жая. Тәтті жал қазы қарта мая-мая, дамылсыз дастарханды жүрген жая, жігіттер танымы жоқ табақтасып, болғансып терлеп тепшіп бая-шая. Шалдарға былш-былш қақырынған, сарқымыз салқын үйде сапырылған, қалың топ қара қырық қамыс кісі, толықсып желді күндей жапырылған. Әр елдің дәріптеген батырынан, ақсақал ат әкелген атұлынан, біреуді білмесе де нән деседі, шіреніп насыбайды атуынан. Бір үйде тұздықтаған тәтті табақ, бір үйде ет тартылмай қаққан жалақ, бір үйде табақ теуіп етке өкпелеп, боқтасып бір үй жатыр жерді сабап. Шорманның оқасы деп шаптан талап, бір үйді қырғыз алды шабдан манап, Оязы Қараөткелдің Измайылып, бір үйде ләйліп отыр іші барақ. Жиынға Ояз мінген бір арғымақ, тыншымай мамағашта тұр қарғылап, тұқымы тобылғыдай торқасқаның, алынған француздан англарап. Бүгіліп бауырынан жүйрік жарап, жан жақтан келіп жатыр не желдаяқ, көл асқан қыр қазағы құстай қаптап, топырлап қонып жатыр үйге тарап. Бір үйде бәйбішелер бауыр сақтай, ауызы еттен майдан дамыл таппай, сүртініп сорпан терін жеңіменен, ұзын күн істеп отыр қарнын қаптай. Келіншек жас жауқазын сарым сақтай, қыздар да пісіп отыр қауын шақтай, ақ тамақ алма бетті арулар жүр, қыдыртқан бақалшылар сабын шықтай. Бір үйде қобыз даусы шымыраған, күңіреніп кейде бірде ыңылдаған, бір кезде бебеу қағып күшіктей боп, қыңсылап сыңсығандай күй жылаған. Бір үйде домбыра да ыңыранған, қыр күйі құлдыраған бұлдыраған, қос ішек қос басарды сылқылдатып, жүректі жұлып жеуге күй жынданған. Ет асып, пышақ қайрап, малды қырған, кедейге сондар замес баян тұрған, жалғызақ бұл жиында малшылар жоқ, аңсаған ас етіне қойшы қырдан. Албасты арқадағы абы жылан, молдотыр ысқырынып оқып Құран, аттарбап атан жұтып жатыр молда, Құранмен жем түсіріп жуан-жуан.
Түлкісін санап қыстай пұшпақтаған, бір үйде бір дарақы құс мақтаған, саудагер мата сатқан сөз қатып тұр, қылжақтап бір тоқалға тұштақтаған. Бір үйде өлең шотыр жұрт мақтаған, сөз сатып тиын тілеп елді ақтаған, толтырып сүйек саяқ дорбасына, бір қора қайыршылар жүр қаптаған. Кәр ақын кіжінеді өңмен қағып, балақын сармасадай жатыр шағып, екі жақ ереуілдеп керісіп тұр, даттасып бірін-бірі атып қағып, қолына я бөрік я тымақталып, ақтаған ат үстінен сияқтанып, жаршылар жағы семей жар қағып жүр, жұрт жатыр әр хабарды құлақтанып. Таң атса шаң бермейді астың үйін, күн батса жан бермейді тіре бейін, сылтауа сарарқаны қазақ басты, қыл сақал қымыз сасып қолпан киім. Осындай болып жатты ұлы жиын, жиынның мұңнан бірін айту қиын, еті тау қымызы көл деуге болар, айтқанда тартыңқырап астың сыйын. Жүзден жүрген жігіт дая шыға, ақ көбік мінген аттың жаясында, екі айдай ерейменді ет сасытпай, жұрт малын жылулаған аясын ба. Сан сойыс сағынайдың бұл асына, мал қайдан жетіп жатыр расында, жан жақтан топ-тобамен төгілген мал, көтерген малын керей үй басына. Мал айдап жан жақтан жұрт оннан бестен, көп саба келіп жатыр елдей көшкен, жоғалған тоқтым бар деп бай жүгінсе, қойшыға билер отыр кесік кескен. Шығынның шаңырақ ақың мұнша дескен, бір үйде старшындар құлақ кескен, жасауыл анау жерде атаударып, мынау жер жесір дауы дүріл дескен. Жиылған көп көшіген әрбір тұстан, қалмастан қарға құзғын түгел ұшқан, тояттап қазы қарта түйе кекірік, қып-қызыл билер жатыр қымыз құсқан. Қап-қарын үйелмендер тісі шыққан, ішіне ет пен майды істеп тыққан, желпініп алдартынан жел соқтырып, тер сасып қарнын қасып битін сыққан. Сопылар таспы тартып құманап жүр, әр үйге Алла хақ деп дуана жүр, кемпірі сағынайдың опыраңдап, кет-кет деп дуананы қуалап жүр. Қарғалар қызыл көрген анталап жүр, май шайнап жамбастарды жаңқалап жүр, итініп етүйлерге итпен жетім, қай жерден қағамыз деп байқабақ жүр. Мырзалар күміс тұрман шалқалап жүр, кедейлер отын шауып арқалап жүр, күңірентіп сағынайдың кәрмоласын, осындай ас боп жатты арқада бір. Ақан ас бөлімдерінің соңы. Достар, құлагер поэмасы бірнеше бөлімнен тұрады, жалғасы бар. Видеоны соңына дейін тыңдап, маған қолдау көрсеткендеріңізге көп-көп рахмет. Күндеріңіз сәтті өтсін, сау болыңыздар.